рахим, ассалаумағалейкум аға. Армысыздар жамағат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Аға, көбінесе маған адамдар хабарласып, жаңа Құран хатым шығартқысы келеді. Соның ережесін өзімше түсіндіргендей болам. Бірақ көп сұрақтар көп енді деген. Осы Құран хатым туралы. Негізі біреулер айтады, Құран хатымда бүкіл Құран оқу керек қой дейді де, бүкіл күн оқылады ол деген. Сосын біздер жаңағы қойды соямыз, адамдарды жинаймыз да, сосын барып жаңа бата шығарамыз деген сияқты әңгіме айтады. Бұл қалай ол дейді де, неше негізі осы Құран хатым туралы айтып кетсеңіз. Бұл енді бір айналып келгенде бұның бәрі немен байланысты, Құдай ісімен байланысты. Құдай ісін біз Құдай неге бұлай қылды деп, біз оған ақылымыз жетпей қанша ол ғасырдан ғасырға ұласып кеткен осындай сынақ адамды. Біздің ата-бабаларымыз мынандай қылып еді, біз сонымен жүреміз Құранда айтқанда, сендердің аталарың тура жолда болмаса да ма дегенде, біздің ата-бабаларымыз бәрі керемет бір әулие, керемет бір Құдайдың құлы, ол әулие деген қазақта санаулы ғой. Миллиондаған қазақ өтті санаулы, бірақ сол әуелерден қалған үлгілерді, ғибраттарды жалғастырды, яғни енді адамдықпенен өмір сүрген енді қазақ халқы 90% біз енді адамдықты жоғалтпаған халықпыз да, адамдық өмір сүргеніміз. Және сонымен бірге қазақ халқында үнемі осындай рухани сынақтар болып отқан. Яғни біз бұрын мына шариғатты ұстандық. Бірақ бізде бір орамал, ондай нәрсе қазақта болған жоқ кезінде. Яғни бұл бәрібір дейді деген жоқ, оны тек санаулы ғана сондай бір қазір қожалар төлерді деген сияқты сондай пайланды. Сөйте-сөйте бұл енді осындай сынақтар түсті, сөйте-сөйте бейімделдік, осындай келіп мына қазақ халқы мына киім киіс болсын, жалпы мынау табиғатпенен, жаратылыспен үйлесімдікте өмір сүруге ең бейімделген қазақ халқын. Сондықтан біз діндеріміз жоғары. Қазақ деген ұғымдың өз ата дәстүрін сақтаушы яғни. Біздің ата дәстүріміз, бірақ енді біз арамызға көбейген сайын, біз көбейгенде біз өзімізден өзіміз көбейіп мына кең жайланмаймыз. Себебі неге? Ол енді өзімізден өзіміз көбейу деген мысалы бір әулет дәрежеге шықты ма, сол қуаттар көбею үшін міндетті түрде қарсы алу керек. Оны Алланың елшісі айтқан, адамдар негізі күнәдан жаралады деген. Біз қазір осы замандағы келіндердің бәрі күнәдан жаралғанбыз да. Ол күнә деген не? Біз күнә дегенде біз шошып кетеміз, ол күнә деген қарсылық. Ол кезінде біз мысалы біреуіміз бір евреймен байланысты, біреуіміз неміспен, біреуіміз кәріспен, біреуіміз жапонмен, ол нәсілдік белгілер, сан алуан түрлі ол қылықтар. Яғни онда барлық мына қылық өмірге сай керекті қуаттар бар да, ғылыми жаңалықтарды ашуға құштарлық, әртүрлі соны меңгеруге құштарлық, осының бәрі қазақтарда жан жақтан келді де, біз қазір әлеммен үйлесімдік болу үшін біз осы заманға солай болып келдік, нәсілдік. Сондықтан біз әлемнің барлық мінекей мына елбасы Назарбаевтың да айтатын, біз 30 елмен бірдей болғанымыз деген, сол 30 елдің белгісінің бәрі бізде бар да. Ол бекерден бірден айтып жүрген жоқ, біз 30 ел құрамыз. Яғни 30 елде тұрған барлық белгі, сол инженерлік болсын, бүкіл не болсын, соның бәрі бізде бар. Бірақ біз соны өзіміздің ата дәстүрімізбенен жоғалтпай, адамдығымызды жоғалтпай меңгеруіміз керек еді де, біз керісінше осының бәрін жоғалтып алып. Сол енді келсек мына дінде де сондай. Дінде де біз келіп 5 рет шабуыл жасалған, 5 рет мына арабтық мына салт дәстүр қазаққа жаңа 5 рет осындай біз қиын қыстауға түскеніміз мінекей. Яғни 5 рет араб мәдениеті шабуыл жасап, біз сондай төмендеп түсіп, тек қана мынау қожа дегеннің өзі қазір қарасаң азғындап кеткен да. Қожада қазір мына қожалық қалмаған, себебі оның қыздар көтін ашып шалбар киіп жүр. Жаңағы айтып кетейін аға, жаңағы бір фотоаппарат алуға барып едім бір жерге. Сонда жаңағы әнмен әңгіме шығып кетті, мен түрімді көріп сіз кімсіз деген сияқты әңгіме айтты. Мен солай ата жолын насихаттап жүрмін, жаңағы қазақ нәсілді сақтап қалуға жұмыс істеп жатырмыз деген сияқты. Ол би дейді да маған, әне бізде бәріміз де қазақпыз дейді, жасқа келген, шашын жіберген, жаңағы джинсын тыртиды киіп алған түріне қарадым да айттым, сіз қазақ емессіңдер дедім. Сосын енді деген ол түсінбей қалды, мен қазақ емес, мен қожамын сияқты деп бірінші айтып жатыр. Сосын мен қолым тиген жоқ, кетіп жатқанда бірақ айттым, аузыма құдай сөз салып тұрған шығар. Ақ жаулықты жоғалтқасын ары қарай әңгіме болмауы мүмкін. Енді қожа дегенде мынау кезінде дінде мейлі ол мысалы қарап отырсаң, Ибрагим атамыз, Яссауи әкесінің өзі парсы,
парсы, қазақша шынамыз, қазақ, мұны солай келіп қалысқан, мұнау сондай рухани биікке жеткендерден солардан ол мына жанды дамытып отырған, ділді көтеріп отырған. Сондықтан рух пенен жан, мысалы қазақ халқында ділдік қуат өте жоғары. Біздің мысалы әйелдерімізде аналық қуат қазақ халқында өте биік болған. Соған байланысты міне солай қазақ елдерін үйлендіріп, егер солай осыны Алла Тағаланың ол да бір хикметі ғой, сөйтіп қазақтандырып отырған, қазақтың рухы осындай биікке солай көтеріп отырған ділі дамып мінекей. Егер де сол әйел ділдік қуатқа жоғары тұлғалы рухты қуат қоспаса, ол өспей қалады, төмен түсіп кетеді. Сонан барып осы қожа деген ұғым пайда болғанда, яғни ол жанның қожасына айналған. Сонан барып енді айт, біз енді қожадан тарап ұру болдық деген осының бәрі ақымақтық. Себебі неге? Сол ол қасиетті Алла Тағала өзі береді. Ол бірін. Сондықтан қазақта айтады, жақсыдан жаман шығады, адам айтса нанғысыз. Жаманнан жақсы туады. Жаманнан жақсыдан жаман туады. Бір үзімнан нанға алғысыз дейді да. Жаманнан жақсы адам айтқан нанғысыз дейді. Осындай бұл неген соң? Осы мына қожа төре. Ал төре деген? Төре деген негізі қазақтың негізгі рухы ол. Биік рухы. Сонда мына ел басқаруы, білімді меңгеруге, мына білімді меңгеруге құштарлық, болғанда мына тұрмыс, тіршілік, жалпы мына ел басқару, билікті, патшалық меңгеру ол рухпен байланысты жоғары. Алла Тағаланың тікелей мына уахи алушы міне. Сондайдан барып біз төрелер табылған. Абылай хан атам бәрі ол төре дейтін жіберу, бәрі айналып келген тобықтан тарайды. Ол білімменен байланысты, білімді меңгерумен байланысты. Ал ілімді бойға сіңіріп бейнелеу ол тіл жалпы ілімнің не болады? Ілім иманға айналады. Ал иманның жарысы дейді әйелдер. Біздің іліміміз, ол ерліктеріміз, ілімнен біз әйелдермен бейнелену керек. Сондықтан Алланың елшісіне де сондай көп әйел алдырып, олардың бәрі еркектер көрінбе, көрсетпек, осындай жан қуатын өсіру қожалық, яғни ілімнен тарайтын екен. Сол қожалықты енді қазір біз пайғамбардан тарағанбыз, осының бәрі айналып келгенде жан ғылымын меңгермей Құранға қарсы ортақ басу. Сонымен бірге енді Енді Құран қатынды үшін әуел түсіну керек. Құран дегеннің бұрынғы уақыттарда сол мына рухтың дәрежесіне қарай Құран ашылып отыр. Яғни Құран рухты, Құран арқылы рух мінекей. Ол Құранның ашылуына қарай рухтың дәрежесі көбейе береді. Оған білім, тіл білімі пайда болады, білім тарайды. Бүкіл қазір Еуропадағы білімдері, осы кереметтердің бәрі қаяқтан, осы рухтан, Құраннан тарайды. Сондықтан Құранда айтқан, мен сендерге Құранды әлемге рахмет түрінде түсіндім. Рахметтен пайда болады. Сөйтіп, енді бұл замандағы осы өнер, білім, бәрін меңгеру, осы соның барып тарады, енді біз әлде де мына бұл ғылымда биікке шығуымыз керек. Яғни біздің шығарып жатқан біздің ракетамыз, бүкіл осы бәрін, бұлардың бәрі өзін өзін енді болды. Енді адамзатқа зиян тигізе бастады. Енді адамдарға затқа пайдалы мына отын түрлері пайда болу керек. Мінекей осы заманға сай қуаттарымыз әлсіз, әртүрлі қуат нәрселер пайда болу. Тіптен қана тіл білім, біздің мына өсімдік, тамақ өндіру, осынан бәрі келіптен сол білімге болып келіп тәуелді ғой. Сондықтан бұл не? Ғылым пайда болу керек. Сол ғылымды пайда болу үшін Құранның тағына аяттар, қуаттар қосылады. Яғни бұрынғы кезде сен қанша бір мына бір Ықылас сүресін оқысаң да сен оған әсер бермейді. Мына Асберин кері жаны. Ал қазіргі кезде сол Ықылас сүресін бір рет оқысаң, сол оған міндетті түрде әсер береді. Сол не? Бірақ соған сәйкес біздің тақауымыз сәйкес болу керек. Қазір жалаң бас жүріп, қалай болса солай жүріп, біз өзі сосын бір жағда бұл жерде діл қуаты болу керек. Мен қазір сен қанша міне соны Әл-Фараби атамыз былай айтқан, былай неғанда Әл-Фараби атамыздан сұрағым ғой, данышпандық деген не деген да? Ол данышпандықпен байланысты. Данышпандық деген ол деген мынау алдағы өмірді мен өмір сүре білу деген алдағы өмірмен. Менің деген алдағы өмірім деген қазір деген ол деген белгісіз тұңғиық деген. Қазір мен мына сұлтанның, патшаның алдында осындай бір дәрежеде тұрмын. А ертең бір сөзден, бір себептен қателік жіберсем, мен ертең мына неге көріп өтсем деген де, алдымен қараңғы деген. Сондықтан бұл деген данышпандық деген бұл ойшылдықпен Алла Тағала ол данышпандықтың әйтсеңдердің әрбіріңе жол жоба түсіремін деген. Әрбір адам данышпан болуға Алла Тағаладан түскен өзінің несібесі бар. Ал даналық деген ол ділмен байланысты, ақылмен байланысты. Біз сөйлесіп отырмыз, данышпандық ойшылдықпен байланысты. Ал мынау даналық деген
ол ақылмен байланысты. Бірақ екеуі де мына данышпандықта негізі мына ілімменен тұрады да, ал енді даналық ол білімменен. Білімменен адам дана болады. Толығады. Екеуінде екі түрлі онда оны жаңағы әр нәрсенің сенің мына смысл дейді ғой, мынау міне смысл дейді орыстарда, әр нәрсенің өзінің мақсатын, мүддесін тани білу данышпандық. Біз қазіргі уақыттарда біз мына бүкіл білімді, ақылды даналардың бәрін данышпан деп атадық та. Бұл Назарбаев данышпан бола алған жоқ. Назарбаев дана болды. Ол қолына Құдайдың берген жобасыменен Астананы салды. Осында қазақ халқына керекті нәрселердің бәрін есігін ашты, дамытуға үлес қосты қанша дегенмен. Бірақ ол данышпан болған жоқ. Өйткені данышпан болмады да, керісінше қазақтың рухани дәрежесін мүлде төменге шығып, ол байлап берді. Қазақты, яғни әлемге, қара нәсілдерге байлап берген Назарбаев мінекей. Ол себебі неге? Ол себебі мына отырған кезіндегі мына ғылымды ақшаға айырбастап жіберді. Яғни профессор бол, академик болудың бәрі, қазір біздің тарихшы осылардың бәрі отырған кезінде осылардың бәрі профессорлық, докторлықты 10 мыңға, кандидатты 5 мыңға, $5,000 сатып алғандар. Мен өзім куә, осының 90% сондай өткен. Енді ақын жазушылықты дегендердің бәрі қазір олардың бәрі данышпан емес. Олар өзінің дінде берген талантты меңгеріп, Алла тәуелінің берген тағдырына берген несібесі ғой, соны меңгеріп, сон арқылы атаққа байлану. Яғни мына мен қожам десе, ол атақ. Атаққа байланысың ба, атақта шатақ тұр, я иманыңды жоғалтып аласың. Бұдан сен қожам, мен төремін десе, мен болды, мен сен артықтың төремін десе, ол да тұрған атақ, атаның баласы болу. Мен сонда кезінде айтқан, атаның баласы болма, адамның баласы бол деген. Адамның баласы досың, атаның баласы дұшпаның деген. Яғни бұл жерде тағы да мынау данышпан деген Әлбер атамыз бір несі бар, мынау ғылымдық пенен сопылық қарама-қарсы ұғым деген да. Сопылық ол зұлымдық деген, ал ғылымдық деген ол мынау даналық деген да. Ол зұлымдық деген, зұлымдық неге зұлым? Қазір бәрі зұлымдықтың бәрі бізді қазір айналып келгенде көп жағдайда осы біз Құранды түсінбеуден пайда болып жатыр. Біз Құранды қалай айтамыз? Біздің ата бабамыз әулие болған екен, ол осылай оқыған екен, мына әулие неғын, я болмаса Алланың елшісі мына сүрені оқыған кезде сонан барып сені жәннаттық болады деген. Ол қазір қай уақытта, ол қай замандарда? Ол сол замандарда болған жоқ. Яғни Құран мәтін заманға байланысты бейімделді. Енді бұл заманға байланысты бейімделді, біз нәрсенде біз Құдайменен ақылдасып істеуіміз керек. Міне қателік кәзінде тұр, сол сұрақ қоюшылар мысалы Құдай туралы ұғым жоқтар. Құдай туралы ұғым мазхабта да жоқ, Құдай туралы ұғым тарихатта да жоқ. Олардың мысалы тарихатшылардың Құдайы пірі, ана отырған пірге қол берін, ол Құдай. Масқапшылардың Құдайы ол имам ағзам немесе масқап. Масқап шариғат не айтты? Шариғат Құдай болған, шариғат Құдай болмайды. Құдай егер де сондықтан еген енді Құдай естуші, Құдай көруші, Құдай білуші, біздің әр ісімізді Құдай дегенді деген ол мен деген Құдай. Яғни мен сендердің күре тамырларыңды жақын тұрамын деген. Сұрасаңдар естейім деген айтсын. Құранда тұрған ашылды. Сондықтан Құдайсыз Құрай сынбайды дейді. Біз әр ісіміз Құдаймен сәйкес болу керек. Сондықтан егерде қазіргі мысалы мен енді бұл жерде мына қатым Құранды қалай оқы деді, мына ол жұлдызбен көкпен жермен жалғану керек. Олар айтады да, қатым Құранды біз мал сою керек, не болу керек. Дұрыс, оны Құранның бірақ осына ашықтан ашық дәлелденіп жатыр ғой. Сөйтіп мал сойып, құрбандық салып, мешіттен молдан алдырып, соның бәрін оқытқан, артынша әкесі келіп қолын жайып тұр дейді. Сосын дереу менімен қарыласты, сол ақшасын аударды да, мен өзім оңаша оқыдым. Маған енді айтады, көпшілікте оқыма дейді. Қатын Құранды көшіру тыйым салған. Яғни мен өзім ол кәдімгі мынау хилөттегідей мына жерде жұлдызбенен жермен жалғанып тұр, оны мына бейнесінде түсіріп қазір көрсетуге болады. Жапандықтың сонымен мен өзімнің әуел намазымды оқып, сосын барып артынан барып мына қатым Құран оқылады. Қатым Құранды кезінде айт, қатым Құран қалай оқыңды? Үш Ясин сүресімен деді. Ерне бар ма? Үшінші сондай ақпарат. Иә, ақпарат кезінде солай айттым. Бұл енді ол кездерде біз тексе алған жоқпыз. Өйткені ондай бізге сол дәрежеге өзіміз оқушы дәрежесіне мен өзім жетпеген екенмін. Үш Ясин сүресімен немесе жеті сүремен оқылады деді. Мақұл енді. Сонан кейін әр нәрсенің
мынау пәлен айтты, түген айтты, мынау Құдай айтты дегенмен де, мынау Құдай айтқан нәрсесінің бәрі хикмет болады. Егер де Құдайдан келген хабардың хикметі болмайтын болса, ол Құдайдан емес. Осылай болу керек та. Егер де хикметі болса, онда ол Құдайдан. Намаздан әртүрлі хабарлар келеді, мен оны міндетті тексеремін. Егер де оның хикметі болса, ақылға қонбайтын, сол орындалып, жақсылыққа бейнеленіп отса, ол Құдайдың хикметі ғой. Демек, бұнда Құдайдың ықпалы тұр, Құдайдың үні тұр деген сөз. Сондықтан қазіргі қатым құрандарды, қазір кез келген, қазір мыңдаған адам, мыңдаған адам қазір айтылады, көп болып отыр да. Қатым құран оқып ем, осындай оқытып ем, содан бір керемет жақсылыққа түсіп ем, жарайды. Бұның бәріне сенбей қойсын. Өз басы ерді, енді өзі көрсе, қатым құран оқытып та, маған іштеме болған жоқ дейді. Ол болмайтын себебі ол осы уақытқа дейін арам жеп, осы уақытқа дейін күнә жасап, осы уақыт дейін қанша, оның алдында енді құлайтын орын тұрып шыққан шығар. Я болмаса бір тұңғиықта жатқан әруақ көтерілген шығар. Оны көтеріліп, ол іске амалы Құдайдың алдында жұмысын алу үшін оны уақыт керек қой. Бұларға кәдімгі мына жын деген тез тез болу керек те бәрінесе. Атма бір ақшасын төледі ма, сол кәдімгі дүкенге барған сияқты ананы көрің. Осындай сатып алғандай болады да, ол кейбіреулерге айтып жатыр, сен 25 рет қатым құран шығартасың деп жатыр. Ал енді мақсаты не? Қатым құран. Қатым құран мақсаты ата баба әруақтарына қуат қосу. Тозақтан әруақтарды шығару, тозақтан шығару. Яғни жалғану. Біз ата бабамызға көмектесеміз. Мына сен қазір миллион төле. Бір аян сатып алмайсың, Құдай. Миллион берсең. Меш салып сен бір аян көре алмай жүргендер бар да? Ал қатым құран менен қаншама аурулар жазылып жатыр, қаншама неу жатыр. Енді осының бәрін оны тексеруге болады. Мен осындай яғни ата бабамызды бізде оятамыз. Бұл жерде бұл жерде қателік неден болып тұр? Бұл жерде қателік мына біздің білімді қауым менен ел билікпен мына дін қауымдарының қорқақтық, надандығынан болып тұр да. Себебі неге? Біз ұсынып отырмыз ғой. Қатым құран бізде бар. Осыны қайта-қайта айтып, тексеріңдер біздерге. Халықтан жарияланып тексеріңдер. Яғни мына бүкіл мына ненің басқаптың Құранды жаттаған қарилар жинаңдар. Мейлі 10 болсын, мейлі 100 болсын, сосын сондай мейкі мұны Москвадан, Россиядан болсын, 5 адамды таңдаңдар. Соларға қатым құран оқысын. Олар не сұрайды мысалы мақсатын? Мүмкін мүлен сұрайды ма, басқа сұрайды ма, әйтеуір сол садақасын салу керек. Хикметіне кездесу керек. Хикметіне кездесу керек. Сосын сол адамдар, және ол адамдар сол сенбейтіндер болсын да. Исламға, Құранға сенбейтіндер болсын. Олар тәжірибе жүзінде алсын да. Сонда олар және олар тез айтады қандай жағдай болды. Басынан сол сияқты енді мына тарихшылардың да сондай не қасын. Олар бір күн соқылар жиналып алып, зікір сала ма, қалай ма, анау салайда мына Құранның құдіретін көрсету керек Құдай. Оны Құдай көрсетеді. Құдай сол Құран құдіретін олар көрсете ме, көрсетпей ме деген де осындай бір әлем алдында дәлелдеуге болады. Әлем алдында дәлелдеуге болады. Қазір өйткені қазақты дәлелдеу қиын. Себебі неге? Біздің ана қазақтың сол қатын құралған ол қазақтың бұрынғы атасы басқа яғы бұрын ол бақсы болды, ол әуле болды, ол таза өмір сүрді. Ол енді ана баласы деген хайуанданып кеткен ұрпақтары, оған жоламай тұр. Ол міне қожаны дейді, қожаның өзі хайуанданып кеткенде жоламайды. Бірақ сол екі көпірді салу үшін оның 21 мың теңге бір қатын құран не болады? Оған неге 21 мың теңге? 21 мың теңге ол маған оның алдында үкім түсті. Әуелде 21 мың теңге деген екі үш жерден сондай хабар келді. Сосын мен оны тағы да сұраттым. Біз осындай құрбандыққа ақша жетпейді халықтың. Иә, ол сондай. Ол қой сою үшін қазір бір 45 мың дастархан жасайсың. Соған енді құрбандықтың десем қанша болады екен? 20 мың деді. Біз керуенге шығарамыз, құрбандық арнайды. Я мысалы әр жерде әртүрлі қойдың бағасы. Қойдың басы Матырауда бөлек, мына жақта бөлек. Сондықтан ортақ бір меже болу керек дегенде, сонда 20 мың деді. 20 мың дегенде ол 3 ата, 3 жеті. Әр адамның 3 атасы бар да. 3 жетіге арнап санға 21 мың. Айшаның туы бізде 21 жұлдыз. 21 жұлдызбен басқарылып тұрады. 20 мың теңге деп. Сосын сөйтіп жүрген кезде біреулерде арқылы енді сондай қаян көр, осындай, мен анау осы Бақытбай деген бар, танисың ғой енді. Иә, сөйтіп атым Бақытбайға оған бір не қылып едім, оған 500 теңге шықты да, Тоқберген ағаға не қылып едім, оған 555 теңге сондай сан шықты дейді да. Сосын мен оныша мән берген жоқпын. Сөйтіп отырып енді сұрадым енді бірақ өзім намазымнан. Осы жерде сөйтіп маған хабар келді. Хабар келгенде айтты, мынау осы
Қатым Құранның қазір Құран арқылы берген құдіреті мына сандық десе 555 сан деді. 555. Енді бұның ар жағында деген үлкен бір жұмбақ тұр ғой. Сол жұмбақты жақында тағы да бір ақпу көріпті. Мен дейді, мына нені 11-ші 555 санды 11-ге бөліп атыр екен, осындай бір неған, я 11-ді көбейтіп атыр екен, сонан бір 555 санды шықты деп, 11-ші сүрені деп та, енді ол 11-ші сүремен байласты болып тұр ғой. 11-ші сүременен байланысты, оның бір жан сонда есептік жүйесі бар да, сондықтан қазіргі біз мынау бұрынғы аталарымыз күні-түні Құранды оқыған екен, сонан керемет болып кетеді екен, немесе мынау бар Құранды жаттап алып осыдан бірін ырбап, осылардың бәрі тұрған кезде бұрынғы жаны дұрыстар, бірақ бүгінгі замандағы бүгінгі Құдайдың үлкені сәйкес келмейді. Мейлі оны соны шәкәрім жатам, мейлі пайғамбар айтсы десе де, менің ақылыма сәйкес келмесе, оны қабылдамаймын дейді. Қазір деген адамдар көбінесе сөзге сенбейді. Сырқақ белгі дейді, оған сенбейді. Онда здравый смысл болу керек аға. Әрбір сөздің, әрбір қимылдарында здравый смысл болмаса, адам сізге сенбейді. Оны неге? Бұл жерде бұл қателік тағы бізден не болып тұр? Бұл қателік қазір тағы бізден болып тұр, да? Осы қателік. Бірақ қателіксіз нәрсе, мен бұрын мына қамшы дегенге көп сенбейтін едім. Сосын мен бір кешан өз дегендердің бәрін қана қабылдаймын сені. Бірақ оны мен өзім кемеңдеп жатқанымды сездім. Өйткені мен өзім ластанып кетемін, таза ұшын қиын, бірте-бірте бар, енді соны мынау әйтеу өзіміз қор ашылды, оны жұртқа әйтеу өзінің есіне мұқтаж болмағаннан кейін, әйтеу осы мына немізді ордамыз ұстап тұрған мүмкіндік болғаннан кейін, мен олардың бәрін тыйым салдым енді, болды, енді әуелі сен әуелі мына Құранды оқисың, әуелі сен мына тақуалықты меңгересің, соны сөйте-сөйте беріп еді. Біздің қуат артты, есесіне нақты өзі ізденіп жүргендерге келе бастады, олар жоғарып көтеріле бастады. Сол сияқты енді, мынау кейін біз қазір қатым Құранды, я анау дәрет алуды білмейді, я бір демейді, соларға біз қатым шығарамыз, осы қатер. Керінше бұл яғни қатым Құран шығару үшін адам өзі лайық сондықтан ол тесікшілік болған иә сондықтан бұл жерде біз неге біз осы қазір ата жолының мына билік бізге көмектесіп жатқан жоқ. Білімді қауым көмектесіп жатқан жоқ, діншілер қарсылас танып жатыр, сонда бір адамда болса әйтеуір мен ол түсінбей ақ қойсын, ана тұрған атаның әруағы тозақтан шығады деген мақсатта шығарып жатырмыз, ол түсінбей ақ қойсын, ол дау шығара берсін, бірақ айналдырыңыз ана әруақ көтеріледі, ол бір баласының бір қайғысынан құтқарып қалады, алдында тұрған бір апаттарынан құтқарып, бір жамандықтардан тосып жатыр да, сондықтан бұл жерде біз ол адамның ырзасын іздеп жүрген жоқпыз, өйткені халыққа жағылмайсың, біз Құдайдың ырзашылығын жүрміз.